Жамбыл облысындағы басым бағыттардың бірі еңбек өнімділігін арттыру. Оған шағын шаруашылықтарды біріктіру арқылы қол жеткізуге болады. Бүгін премьер-министрдің орынбасары Бердібек Сапарбаев бастаған үкімет мүшелері жұмыс сапарымен Әулиеата өңірінде болды. Әлеуметтік бағдарламалардың орындалу барысын бақылап, халықты жұмыспен қамту шараларымен танысты. Шағын шаруашылықтарды біріктіру арқылы еңбек өнімділігін арттыру аймақтардағы басым бағыттардың бірі. Бұл тұрғыда Жамбыл облысының көрсеткіші көпке үлгі. Аудандарда, ауылдарда, елді мекендерде жаппай кооперациялар құрылып, халық бірлесіп еңбек етудің нәтижесін түсіне бастаған. Атап айтқанда, жерлерін біріктіріп, малының басын қосып, шаруашылыққа керек техника алуда. Әкімдік өз тарапынан ұйымдастыру жұмысын мойнына алған. Мәселен, Байзақ ауданындағы Қостөбе ауылында 200-ге тарта отбасы бірігіпті. Төрт есеге артайын деп тұр. Ол біз үшін өте жақсы жоба болып тұр. Бердібек Сапарбаев бастаған үкімет өкілдері ауыл тұрғындарымен кездесіп, кәсіпкерлікті қолдауға қатысты жан-жақты ақпарат берді. Жерді тиімді пайдалану керектігін, еңбек өнімділігін арттыру жөнінде қаржы көздеріне қол жеткізу туралы пікір алмасты. Еңбек етемін деген елге қашанда мемлекеттік қолдау болатынын түсіндірді. Халықты жұмыспен қамту, бос жұмыс орындары туралы ақпарат бір орталықтан берілуде, яғни цифрлық бағдарлама қаламен қатар ауылдарға да жетті. Барлық елді мекендерге осыны енгізуіміз керек. Мынау цифрлық жүйе деген осы ғой. Ол ауылдан басталу керек. Ауылда біз мына тұрғындарға еш жаққа бармай қызмет көрсетуіміз керек. Ең үлкен мәселе әрбір адам ол мәлімет. Жұмыс болсын, шығарыпатқан өнімін сату болсын, оқуға түсу болсын деген сияқты тағы басқа. Өте жақсы дұрыс. Облыс әкімі Асқар Мырзахметов басы артық шығындарды қысқартып, үнемделген қаражатты жаңа жұмыс орындарын ашуға жұмсап жатқанын айтты. Мысалы, облыста салынуы тиіс 95 санитарлық медициналық мекеменің сметалық құны 6 миллиард теңге болса, оны мемлекеттік жекеменшік әріптестік арқылы 3 миллиардқа дейін қысқартқан. Биыл Жамбыл облысының құрылғанына 80 жыл толады. Осынау мерекеге қызу дайындық жүріп жатыр. Атап айтқанда, күллі облыс бойынша әлеуметтік әрі экономикалық жобалар жүзеге асырылуда. Соның бірі осы Шахристан көне Тараз орталығы. Бұл орталық бұрынғы базардың орнында салынуда, және мұны орталық емес, қаланың ішіндегі қала деп атауға болады. Себебі мұнда Тараз тұрғындары үшін, Таразға келетін қонақтар үшін, жалпы туристер үшін керектінің барлығы бар. Біз бұны былай істедік екен, осыны салардың алдында, Бұқараға, Үргенішке, Хорезмге бәрін адам жібердік. Сөйттік те осы қышты қалай шығаратынын бәрін білдік. Сөйтіп осы цехын осы жасады өздері. Үкімет мүшелері Жамбыл облысында атқарылып жатқан үш шаруаны жоғары бағалады. Біріншісі шағын шаруаларды кооперациялау, екіншісі бюджет қаржысын үлкен көлемде үнемдеу, үшіншісі ауылдық жерлерге жұмыс істеуге барып жатқан жас мамандарды қолдау. Жұмыссыздықпен күресті күшейте береміз, деді аймақтың дамуына жауапты басшылар. Ербол Мәндібек, Еркінжан Керімжан, ұлттық арна, Жамбыл облысынан.